2 жыл бұрын президенттік лауазымын өз еркімен босатқан Нұрсұлтан Назарбаев бүгін өмір бойы басқаруға құқы болса да, Қазақстан Халық Ассамблеясының төрағалығынан бас тартып, орнын Қасым Жомарт Тоқаевқа берді. Бұл міндетті бұл жұтпай атқарамын деген Тоқаев мырза елбасына ассамблеяның құрметті төрағасы болып түсініп, ұсынысты ассамблеяның барлық мүшесі бір ауыздан қолдады. Жиынды тамашалаған Айбар Төлжанұлы дәл қазір бізбен байланыста. Айбар, кеш жарық. Төрағалығын тапсырған Нұрсұлтан Назарбаев Қасым Жомарт Тоқаевқа қандай міндеттер қойды? Кеш жарық, айда төраға ауысқанымен міндет бұрынғыдай. Елімізде ұлтаралық кикілжіңді болдырмай татулықты сақтау. Кез келген этносаралық дауды тарқатып, тез арада бітімге келтіру. Нұрсұлтан Назарбаев төрағалықтан кеткенімен үнемі ассамблеямен бірге болам деді. Елбасы Қазақстан бәсекеге қабілетті 20 елдің қатарына кіргенін, ішкі жалпы өнімнің 13 рет өскенін, кедейшілік 47%-дан 10%-ға азайғанын, халықтың табысы 9 есе өскенін айтты. Көпшілік күмәнмен қараса да, жаңадан Астана салғанымыз, ядролық қарудан бас тартқанымыз әлем тарихындағы елеулі оқиға болды деп, осы істерге қолдау білдірген үшін ассамблея мүшелеріне алғысын білдірді. Нұрсұлтан Назарбаев 30 жылда шалажансар болып жатқан қазақтың ұлттық рухы оянғанын айтты. Қазақ халқы мемлекет құрушы елге бейбітшіліктің ұйытқысына айнала білді деді. Елбасы кейбір оппозиция өкілдерінің Назарбаев тұрақтылықты ғана айта береді деген сынын тұрақсыздық жайлап, революциядан көз ашпаса, қазіргі халіміз не болар еді деп жауап берді. Айбар, Нұрсұлтан Назарбаевтың шешімін ассамблея мүшелері қалай қабылдады? Олар не туралы айтты? Жиында сөз алған әр салада айтарлықтай жеткен түрлі ұлт өкілдері елбасыға алғыстарын жаудырды, арқалаған ақындай рухтанып жалынды сөздерін оқыды. Әуелі Астана телеарнасының Қостанай облысындағы меншікті тілшісі Санай Заңғар қандастарға мемлекет тарапынан жасалып жатқан қолдау үшін елбасыға ризашылығын білдірді. Өзге этнос өкілдері қазақ халқына алғыстарын айтып, әрдайым елбасымен қазақ халқымен біргеміз деп сөздерін түйіндеді. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.